Сонда атбасарға барғанда мен жап жас кезі сонда айтатын ойым. Ойладым атбасарға барайын деп, айғайды топ ішінде салайын деп. Өлеңге ешкімнен де кем емеспін, қап түрінде елеусіз қалмайын деп. Осы ойды, ойыма осы жайды түйіп алдым. Жаныма көп жолдасты жиып алдым. Атбасарға барғанша әнге басып, 30-40 сом ақшаны жиып алдым дейді. Содан кейін айтады, барғанша атбасарға ән шырқатып, халқымды жақсы әнмен ашылаттым. Сәмеке берген еді қарақалпақ, төбесіне қос буда үкі тақтым дейді, үкі тақтым. Ол кезде шаш алдыру білмейтінмін, құлағымнан түсіріп салбыраттым. Қалпаққа таққан сол бір үкіден төмен қарай шашақтап, төмен қарай жалбыраттым. Бұл кім өзі, пері ме, бәкс ме өзі? Деген жұрт жан-жама жиылған соң, барлығын жиылған базаршын тарқаттым дейді. Көрдіңіз бе? Сонда сүйтсен ол салсерлік деген осындай қой. Сақалды өсіріп, қалпақтың астынан шашақтап салбыратып, құлағынан шашты салбыратып, солай ақ шапан, бейде айтатыны бар, жаныма жолдастарды жиып алдым. Ол кезде драп, трико қайдан болсын, шожымнан шалбар шапан киіп алдым, ақ шожымнан дейді. Әппақ шалбар шап, көрдің мені, серілік деген. Сон барғанда жұрттың бәрі қарайды, жолшыбай ән салат, ақша береді ғой. Сон бәрін жинап алады, айғайлап, 2-3 күн сол атбасарда болады, қайтады. Міне, өлеңді қол мен қол шығарған.